Армысыздар, қадірлі көрермендер, бүгінгі хабарымыздың қонағы Маңғыстау облысы кәсіпкерлер палатасы директорының орынбасары Аққу Айтжанова. Қош келдіңіз. Кәсіпкерлер палатасы карантин кезде кәсіпкерлерге, іскерлерге қандай қолдау көрсетті? Саламатсыздар ма? Рахмет көп-көп шақырғандарыңызға. Карантин кезінде айтып кететін болсақ, кәсіпкерлер палатасы, біздің Маңғыстау облысының өңірлік кәсіпкерлер палатасы едәуір көптен көмек көрсетті. Соның бірін атап кететін болсақ, өзіңіз білесіңіздер, карантин болғаннан кейін көптеген сауда орталықтары жабылып қалды. Бірақ оның ішіндегі жалға алушыларға, жалға берушілер көбі, мысалға 30 сауда орталықтарының бір 25-сі ешқандай льготы берген жоқ, көмек көрсеткен жоқ. Сондықтан көп деген сол жалға алушылар бізге келіп арызданды. Барынша көмек көрсетіңізші, бір жаңа келіссөз жүргізуге ықпал етсеңіздер деп. Сөйтіп біз сол 15 шақты сауда орталықтарының иелерімен сөйлесіп, біздің сол жалға алушыларға барынша 50%, 70%, 80% көлемінде льгота алып бердік. Бұл дегеніміз, мысалы, карантин кезінде наурыз айынан бастап, тамыз, кейбіреулер шілде айына дейін 50%, 70%-ға дейін льгота алып берген болатынбыз. Және сонымен қатар жаңағы жалға берушілер де бізге арызданды. Олардың сұрағаны, мысалға, карантин кезінде барлық сауда орталықтар жабық тұр, ештеңе жасамайды, бірақ коммуналдық төлемдер ай сайын келіп тұр. Сол коммуналдық мекемелермен келіссөздер жүргізіп, біз оларға төлемақыларын кейін шегеріп, кішкене карантин біткеннен кейін, жұмысқа қосылғаннан кейін төлейтіндей қылып, барымызша енді өзіміздің көмегімізді көрсеттік, сондай келіссөздер жүргізіп, көпір болдық, былайша айтқанда, екі кәсіпкердің ортасында. Себебі өзіңіз білсеңіздер, кәсіпкерлер палатасы атамекен бұл үлкен бизнестің консолидациясы, ең бастысы біздің ұстанымымыз бұл екі бизнеста бізге бірдей болуы. Сондықтан екі жаққа да көпір болып ортада келіссөзді жүргізуге көмектестік. Ауыл кәсіпкерлерінің басты мәселесі қандай? Ауыл кәсіпкерлерін айтып кететін болсақ, осы біздің өңірлік кеңес мүшесі құралғалы, сол өңірлік кеңес мүшелерімен біз осы бүкіл Маңғыстау облысының аудандарына кәсіпкерлермен кездесуге бардық. Осы Маңғыстау облысының директоры Рашид Тұранычпен бірге, және Еділ Терекбаевич, барлығымыз үлкен делегация болып, барлық ауданның кәсіпкерлермен кездестік. Сондағы ең бастапқы біздің кәсіпкерлердің көтеріп отырған сұрақтары ауыл шаруашылығына келетін болсақ. Бұл көбін айтатыны жер мәселесі, субсидия, жем шөп тапшылығы. Егер де айтып кететін болсақ, біздің осы 2020 жылдан бастап агробизнес бағдарламасы өзгерді. Оның алдында 2010 жылдары, егер де құдық қазатын болса, кәсіпкерлер оларға 80%-ға дейін субсидия берілсе, 80%-ға дейін ақшасы қайтарылса, осы 20 жылдан бастап субсидия 50%-ге дейін төмендеді. Соны біздің көптеген кәсіпкерлер көтерді сол сұрақты. Сонымен қатар асыл тұқымды малдарға байланысты сұрақтарды көтерді. Сіз білсеңіздер, біздің мына Маңғыстау өңірі түйе шаруашылығына айналған. А бізде осы агробизнес картасында, жаңа бағдарламасында түйе шаруашылығына қатысты көп ондай бағдарламалар, қолдаулар көзденбеген. Сол барлық енді ауыл шаруашылығы жаңа кәсіпкерлерінің айтылған мәселелерін жинақтап, үлкен қызметтік хат ретінде біз орталық ақпаратқа жолдағанбыз. Орталық ақпарат қазіргі таңда сол біздің көтерген барлық сұрақтарымызды қарастыруда. Одан ары қарай осы біздің көтерген сұрақтарымызды, мәселелерімізді жаңағы агробизнес жаңа бағдарламасына енгізуге ықпалымызды тигізіміз келіп отыр. 2022 жылдан бастап 26 жылға дейін жаңа бағдарлама қабылданайын деп жатыр. Сол бағдарламаға біздің кәсіпкерлердің айтқан барлық ұсыныстарын енгізгіміз келіп отыр. Ауыл шаруашылығын дамыту жол картасы жайында айтып өтсеңіз, бұл кәсіпкерлерге қандай қолдау береді? Біздің осы өңірлік кеңес құрылғалы сол жаңағы біздің кәсіпкерлер палатасы, Маңғыстау облысының кәсіпкерлер палатасының ең бастапқы ұсынысы осы 21 жылға бұл ауыл шаруашылығын дамыту жол картасын құрастыру. Қазіргі таңда бұл жоба бізде. Біз қазір барлық осы ауыл шаруашылықпен айналысатын кәсіпкерлермен сөйлесудеміз, ұсыныстарын жазып алып жатырмыз. Үлкен жол картасын жазғымыз келіп отыр. Соны осы жергілікті
әкімшілікпен, жергілікті атқарушы органмен бірге үлкен жол картасын жасамыз келіп отыр. Маңғыстау облысының ауыл шаруашылығын дамыту бойынша. Соның ішіне біздің көздеп кеткіміз келетіні, мысалға, егер де республикалық деңгейде жаңа құдық қазуға тек қана 50% берілсе, мүмкін жергілікті бюджеттен қалған үстіндегі 30% көздеуге бола ма екен. Соны қосып кеткіміз келеді. Сонымен қатар, қазіргі таңда мысалға басқа өңірлермен бірігіп жұмыс жасап, солардың жерлеріне біздің малды бауға, сондай сияқты әртүрлі меморандумдар жасасуға, біздің және барлық аудандарда әртүрлі кооперативтер, кооперация, кәсіпкерлерді қосуға, егер де қосылған жағдайда қандай да бір мемлекет тарапынан, жергілікті бюджет тарапынан қандай қолдау болады, соның барлығын көрсетіп үлкен жол картасын жасағымыз келіп жатыр. Енді бұйырса осы сәуір айына дейін шығады деп отырмыз сол жол картасы. Бірақ ол жол картасы шыққаннан кейін міндетті түрде оны біздің кәсіпкерлермен ақылдасып, тағы да бір жол өтеміз. Ішінде мүмкін тағы да бір көрсетілмей кеткен жағдайлар жерлері бар шығар деп. Ауыл шаруашылығымен айналысып жүрген іскерлер қандай жеңілдікті пайдалана алады? Қазіргі таңда мемлекет тарапынан көптеген субсидиялар көрсетіліп жатыр жаңағы. Несие беріліп жатыр ауыл шаруашылығымен айналысам деген кәсіпкерлерге төмен пайызбен несиелер беріледі. Ол мысалға жаңағы ауыл шаруашылығын қолдау қоры арқылы 6%, немесе біздің мына атамекен жанында ашылған микроқаржы ұйымы атамекен арқылы несие алып кетуге болады төмен пайызбен. Сонымен қатар қаржылай көмек көрсетіледі жаңағы айтып кеттім ғой, ауыл шаруашылық картасы бағдарламасы аясында құдық қазып жатырса, жаңағы қой, ірі қарамалға, қойларға субсидия беріледі 15,000, 100,000 теңге көлеміне мал басына. Және егер де техника сатып алып жатырса, лизингпен техника алатын болса, былай да техника алатын болса, мемлекет тарапынан қолдау көрсетіліп жатыр. Ол үшін олар осы ауыл шаруашылық бөліміне барып хабарласса болады, немесе қолдау кезет деген сайт бар, сол арқылы өзінің қамқор кезет деген сайт арқылы өздерінің арыздарын беріп отырса болады. Маңғыстау облысында сұйытылған газ сатушылардың мәселесі өршіп тұр. Атамекеннен олар қандай қолдау тапты? Сұйытылған газ, иә, өте дұрыс айтасыңыз, өте біздің өңіріміздің ең үлкен басты мәселесі. Сол бизнеспен айналысатын көптеген кәсіпкерлер палатасына шағымданған. Сол үшін біз үлкен жиналыс өткізгенбіз. Осы біздің өңірімізде 350 кәсіпкер бар осы салада шоғырланған. Көбінің енді бастапқы айтып отырғаны, бұл өзіңіз білесіңіздер, карантинге байланысты бағаны алып тастаса екен, себебі қазір таңда пайда көріп отырған жоқ. Екіншісі, осы газды таратудың ережесіне өзгертулер енгізу. Бұл дегеніміз қандай өзгертулер? Қазіргі таңда жаңағы көптеген кәсіпкерлер газды тікелей газ өндіруші заводтан сатып ала алмайды. Олардың ортасында делдал мекемелер бар. Газосоправительный организация дейді, ГСО қысқаша айтқанда. Сол ГСО сатылады, ГСО-дан ары қарай біздің кәсіпкерлер сатылады. Бірақ ол ең бастапқы біздің кәсіпкерлердің көтерген сұрағы сол ГСО-ларды алып тастаса екен деп, тікелей егер де заводтан сатып алса, баға ары қарай төмендейді. Ортада делдал болмаса, баға төмен болады. Өнім көлемі де әлдеқайда көп алады ғой. Өнім көлемі де ұлғаяды, иә. Біздің атамекен осы өңірлік кәсіпкер палатасы атынан министрлікке, энергетика министрлігіне хат жолданған болатын. Сол хатта біздің кәсіпкерлердің көтерген сұрақтарының барлығын зерттеп, өзіміздің ұсынысты жазып кеткен болатынбыз. Оның ішіне 5 ұсынысты жазып кеттік. Ол біріншісі жаңағы предельная цена дегенімізді алып тастауға. Екіншісі ережелерге көп деген, қалған 4 ұсыныс ол ережеге қатысты жаңағы. Ережеге қатысты дегеніміз, мысалға ереже бойынша газды алатын кезде электронды сайт арқылы жүргізіледі. Электронды сауда саттық сайт арқылы да. Сол электронды сайт арқылы газды сатып алғанда бұл анонимді түрде жүргізіледі. Көрмейді екеуі бір-бір, неше теңгеге алып жатырған, кім қатысып жатырған. Сол анонимдікті алып тастасын деген ұсыныс айттық. Және сонымен қатар ережеде әрбір кәсіпкерге бөлінген максималды мөлшер бар. Егер де ол мөлшерді қарайтын болсақ, бір кәсіпкер бүкіл облыстың газын алып кете алады. Сол үшін сол мөлшерді төмендетсін деген ұсыныс айттық.
Енді біздің барлық ұсыныстар осы біздің жергілікті кәсіпкерлермен ақылдаса отырып бірге шешілген. Сол 5 ұсынысымызды бердік, қазіргі таңда жауабын күтудеміз. Келген уақытта кәсіпкерлерге хабарын айтамыз. Мейрамхана, тойхана иелері де көптеген наразылықтар білдіріп жүр. Олардың мәселелері шешімін табала ма? Мейрамхананы айтып кететін болсақ, өзіңіз білесіңіз, енді карантиннен кейін жағдай өзгерді. Карантиннен кейін қайтып түзеліп келсе де, белгілі болды ғой, енді мейрамхананың кішкене болашағы жоқ екен деген сияқты. Сол үшін біз өткен жиналыста айтқанбыз, барлық мейрамхананың иелеріне кішкене кәсіпкер болғандықтан, кәсіпкер дегеніміз нарыққа қарай, сұранысқа қарай өзінің саласын өзгертіп тұру керек. Немесе жан-жақты тек қана бір мейрамхананы ашып қойып отырмау керек, жан-жаққа әртүрлі салаларға бейімделу керек деген сияқты. Біз алдында жиналғанда сол біздің мейрамхана иелеріне айтқанбыз. Қазіргі таңда көптеген өңірлерге, басқа өңірлерге қарасақ, мейрамхана иелері өздерінің мейрамханаларын жауып, соның ішіне сауда орталықтарын немесе жаңағы мектеп ашып кеткендерін, балабақша ашып кеткендерін айта өттік. Себебі карантинді алып тастаса да, карантин егер де болмаса да, одан кейін кішкене талаптар мейрамханаларға деген талаптар өсет. Себебі олардың ішінде жаңағы өте қатты вытяжка болу керек дегендей, санитарлық барлық нормаларды сақтау керек. Ол біздің кәсіпкерлерге қалталарын ұрады. Сондықтан біз ең бастапқы сол мейрамхана иелеріне айтқандарымыз, салаңызды өзгертіңіздер, сол жаққа қарай ауысып кетсе екен деген сияқты ұсынысымызды айттық. Қандай да бір мәселе туындаған жағдайда бизнес сіздерге қалай хабарласа алады? Егер де бір жағдайлар туындап отырған жағдайда, қандай да бір жағдай болмаса да, біздің кәсіпкерлер палатасы 35-ші шағын ауданында орналасқан. Бірінші этажда бізде өздеріңіз білесіңіздер, бүкіл кеңесшілер бар. Кеңесшілерге хабарласса болады. Оның ішінде бухгалтерлік қызметтер бойынша, жаңа заң қызметтері бойынша, сатып алу бойынша кеңесшілер отыр, тегін қызмет атқарады, бизнес план жасақтауға көмектеседі. Және сонымен қатар бізде Атамекеннің сайты бар, сайт арқылы хабарласса да болады, егер де келе алмаймын деп отырса. Және біздің колл-центрымыз бар, колл-центр арқылы хабарласса болады. Жақсы, ендеше жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, хабарымыз осымен аяқталды. Аман-есен болыңыздар.